Біздің бүгінгі тәжірибелік дағдымыз тамырларға қысқыш салу. Ол үшін бізге керекті трокар, оған орнатылған аспаптар, камера табылады. Тәжірибелік дағдыны бастауымыз үшін біз трокардағы аспаптарды өзімізге тарту арқылы тәжірибелік дағдыны бастаймыз. Біз алдымен оң жақ қолымызға тамырды қысып алып, жоғары және өзімізге тартамыз. Және сол жаққа клип аппликаторымен ауыстырып, тамырдың сол жақ бөлігіне қысқышты саламыз. Салғаннан кейін сол жақ бөлігіне қысқышқа ауыстырамыз. Қысқышқа ауыстырып, тамырды қысып, оң жақтан клип аппликаторға ауыстырып, тамырдың оң жақ бөлігін қысқыш саламыз. Салып болғаннан кейін қайшыға ауыстырып, тамырдың ортасын қайшымен кесеміз. Осымен біздің тәжірибелік дағдымыз аяқталды.